12 жасқа толған балаларға арналған. Жазушы. Нағыз жазушы қашанда өз дәуірінің айтқанымен жүреді. Оның қызметшісі, оның басыбайлы шаруасы, оның ең соңғы құлы. Элиас Канетти. Ұлы далада тағыда сапырлыз. Жаратқан ем кеудеге жан бергелі бірде тыныш өмір өтпеген екен. Соның бәріне бар сырын ішіне бүккен мына сары дала куә. Қай заманда да оның басынан зобалаң, төсінен дүбір кетпей, соққан дүлеймін ақтыда отырды. Бірде күннен тудық, енді бірде күннен тудық. Бүгінгі қазақ атылмастан бұрынғы ғұмырымыз ежелгі дәуірге еріксіз жетелейді. Сақ, хұн, гүн, түрік, қыпшақ, сосын қазақ. Міне осы қазақтың бүгінгі тағдыр таланы кең даланың бір қиырында, Маңғыстаудың бір бүйірінде жатқан жоламанның жан дүниесіне жай таптырмайтын. Көзін жұмса бүгіні көкірегінде күмбірлеп, кешегісі құлағында күй болып құйқыл жейтін. Біздің қазақ халқының шығу тарихы ол кеше емес. Әрден келе жатқан тарих, әрден келе жатқан халықпыз ғой. Бірақ бізді кейін болған халықтай, әлі жас халықтай көріп жүрген олардың мына кейінгі заманның өзінің бір бет құбылысы. Осы біздің ата бабаларымыз жаңағы білімсіз, сауатсыз дейді. Ол шындығы солай ма? Болмаса қазақ халқының мемлекеттілігі болмаған, бұл кешебі болған халықтай көреді, солай дейді. Мына танымайтындар, білмейтіндер. Ал шындығында солай ма? Соны тарихқа үңіліп келсек, тарихымызда біздің тарихымыз тым әрден басталатынын байқалады. Мына беріге дейін қазақтың мемлекеттілігін тым берден бастап жүрді. Ең соңғы осыдан бір 20-30 жылдай бұрында қазақ мемлекеттілігін осы алтын ордадан бастау керек деген әңгіме шықты. Оның алдында одан да кейін бір 300-400 жылдың шамасы айтып жүретін. Ал тарихқа үңілсек, біз тарихымыз өте тереңде жатқан сияқты. Анау біз жан жақтан Қытай шапқыншылығынан, орыс шапқыншылығынан, болмаса араб шапқыншылығынан тағысын тағы соның барлығын бастан кешкен ел екенбіз. Соның енді тарихқа көз жүгірсек, Сарата, Доңат, Ұлды, Аттила, Ұлды, Аттила деген тарихтар да бар. Міне біздің жаңағы ал осылардың өз елін қорғаған, өздерінің мемлекеттілігін құрған міне осы патшалықтар шындығында бізге өте жақын сияқты. Шындығында да Жоламанның Еділ патша тарихи романын жазуға түрткі болған осы жайт оны өзі де жасырмайды. Біздің елдігіміз қазақ жұртының арғы түбі неге тіптен шолақ, шындап кетсек, сонау ғұндардан неге бастау алмаймыз деген беймаза ой оны күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырды. Біздің еділіміз тарихта аттиле болып қалған,
onun sütüge sındığında evvelki adı Yedil, ol müna kadirge Volga ödünü boyunda tolgan. Ana odan burun osu bizim sultanımızın başlarında bizim atababalarımız ana Kıtay'mın arpalısıkan. Сөйтіп одан бері қарта ағысқан ортасыға қарай. Содың ең соңында бұдан бұ жерден де ағысып осы жайықтың бойы арқылы елге бойын қоныстап көп жүр. Одан кейін барып Европаға беттеген. Міне біздің жазып отырған еділіміз осы заман. Бұл яғни біздің осы жыл санауымыздың 400 yıllardan ortasında. Avrupa'da da boşaltan yer yok. Ayakta da sansız yerler, sansız memleketler, sansız otlar zeylep jatkan. Onların da özlerinin burnundan zeylep mekendep kere jatkan yerin birisi yok şimdi. Onlar onlar da birden kartalmagan. Ahire sonun bärinin kere qaytatın yol joq Kıtay basqınçılığı bas. Ilgeri basta Evropa kinedik joq. Sol eki aradan yol tawıp sol kinediklerdin arasına kirip sodagan algas yol salgan osı осы Еділ атыйды. Міне менің бұған жазуға себеп болғаны осы біздің қазақ патша қазақ мемлекеттілігін әрден баса керек сияқты. Осы ғұндардың тарихы сол біздің тарихымыз. Бізге келіп тұрған қай жағынан да. Ол халық бізге тіл жағынан да, дәстүр жағынан да, салт жағынан да барлық жағынан бізге келіп тұр. Тек келмейтін жағы ол кезде бізді ешкім қазақ деп атамаған, қазақ деген атау жоқ болған. Қазір біз өркениетті халықтардың арасына ойып тұрып орын алуымыз үшін қазақтың әлдебіреу айтып жүргенде артта қалған мешеу, сауатсыз, надан халық емес екендігін дәлелдеу үшін алдымен мемлекеттігімізді туу тарих қойнауына ысыруымыз керек. Ғұндарды, оның ішінде Еуропаға ығысқан ғұндардың Еділ Атила кезеңін зерттеуіміз қажет. Онсыз болмайды. Кейбіреулер тарихты жазып жүр, бірақ алтын ордадан араттап баспайды дейді. Жазушы Жоламан Айдарбаев. Бүгінде 80 жастың сеңгіріне шығып отырған жазушыға Еділ патша романын жазып шығу оңайға түскен жоқ. Өйткені Қазақстан мен Орта Азияны айтпағанда Қытай мен Еуропаның өзінде ғұндар туралы мәліметтері некен саяқ болды. Ол елдерге баруға автордың тіптен мүмкіндігі болмады. Бар сенері ішкі жазушылық түйсік танымы мен қолда бар шығармалар болды. Сосын әлемнің жағрапиялық картасын жақсы білетіндігі көмектесті. Аттила Еділ патшаны жазды. Аттила деген тақырыпқа бұл ғұндардың көсемі. Біздің түп аталарымыз, бабаларымыз арғы. Ал енді біздің әдебиет корифейлерінің ішінде мықтылар көп қой. Жаңа айтқан корифейлер. Солардың арасынан қайдан білейін неге екенін. Бірде бір жазушы осы Аттила тақырыбын қаузамады кезінде. Сонау Маңғыстау өлкесінің бір қиыр түкпірінде Жаңаөзен қаласында жатқан Жоламан Айдарбаев ағамыз қарапайым ғана қалам иесі журналист Аттила туралы роман жазып шықты. Бұл енді таңғаларлық жағдай болды. Мен өзім үшін өткені жүкеңнің бүкіл шығармашылық жолын, былайғы өмір жолын, тіршілік жолын көріп келе жатқан 25 жылдың ожақ бұжағында адаммын ғой. Бұл бір жақсы жарқын жаңалық болды. Енді кезінде мен Сағындық өзіңді көрдім, көп болдым.
сол кітаптың тұсау көсерін жасап бердім Мосақтау қаласында. Біріншіден сол Аттила деген бабамызға деген құрмет. Екінші, сол Аттиланы жазуға ұмтылыс жасаған, соны қаузаған, соған материалдар жинап, көз майын тауысып, үлкен қалың роман жазып шыққан авторға, яғни Жөкеңе Жоламан Айдарбаевқа деген құрметім. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Жоламан Айдарбаев. Маңғыстау облысының Маңғыстау ауданы Шетпе ауылында Тоңаша деген жерде 1944 жылы дүниеге келген. Әкесі Айдарбай да, шешесі Оңайша да қарапайым шаруа адамдары болған. Біздер екі ұл екенбіз. Сол үлкен ағам семьясымен отап алып бөлек шыққан. Оның төрт баласы бар. Сосын біздің үйде сарайдың қолында бізде де төрт баламыз. Сонымен сегіз бала. Үлкен ағам отбасы асырап отырған екі семьяны. Оспан деген соғысқа кетіп, соғыстан аман есен оралып, көп ұзамай ергелгеннен кейін көп ұзамай қайтыс болыпты. Оспан деген. Содан екі үйде сегіз бала қалып қойғанбыз. Ең үлкеніміз тоғыз ондарда қыз бала, ең кішіміз бесікте сегіз бала. Әкем ауырлардан болған, тұра алмай қалған. Шешемді әйелдім қалқолда ол уақытта жұмыс жоқ. Сонымен үйдің асыраушысы жоқ. Отбасында қиын жағдайда қалып қойыппыз. О заманда соғыстан кейін елдің тұрмысы төмен болды. Міне сол уақытта әкемде тіршілік етіп, жаңағы етікші болып, әркімдерден үйінен етік тігіп, сөйтіп енді күн көріп жатқан. Бірде мына Оңды деген жерге барып, әкем бір етік тігіп, содан біраздан бері үйден хабар алмадым ау деп, Шетпеде мына Нияз бірақ деген жер бар ғой. Мына Шетпенің мына Таушыққа қарай жүретін жолында сол жерде бір километр дейді. Сол жерде отырған үйге балаларды хабар алайыншы деп, бұл ерте көктемде мартай болса керек. Содан кешке жолға шығып, кештетіп, мына қазіргі Шетпеге құлайтын жерде телестудияның мұнарасы тұр ғой. Сол тұста жерде алақар бар еді дейді. Бұта бұтаның төбе қанда ақ қар бар, қараған жерде еріп жатқан қар. Сол жерден соның алдында ғана бір сүрі малдың, қойдың, жаңағы отар қойдың жүріп өткен ізі байқалады. Сол бір бұтаның түбі қараяды дейді. Қарайса жақындап барсам, жаңағы кішкентай ғана жаңа туған, өлі туған қоз екен дейді, өлі туған. Ақырмен мынау мынаның жүрін бөркімнің төбе тесіліп жүреді, соны жама балайыншы деп, жаңағы терінің қолында құралында пышағында жоқ, таспен тартқылап әйтеуір бір алақанда жерін сөйтіп алдым дейді. Сосын қолым ұстап ауылға келеді едім. Осы Шетпе деген жерде алдымнан ауылдың милициясы қуантқан деген. Сол шығып, сәл бері кел, ана қолындағы не деп айтты дейді. Соны көріп, сен онда осылай деп айтып едім. Жоқ, сен қалқудың малын ұрлап, сойып алғансың. Саған ақы толтырамын деп, енді әкемді, шешемді енді сауаттадыңдар емес, оның не жазып жатқанын білмейді ғой енді. Содан ол үшін мені қолымды қайырып байлап, сол күні
Tünde bir korağa jolup tastıp, kiresi günü portuğa türmege aydatıp ötti. Sonmen Joloman'ın akesi Fort'tun türmesinde 6 ay jatadı. Ol kezde prokuror, sottar, körşüler görüften geletin. Jambasın tesilip, solardı kütüp jatasın. Periştesi kaqkan bolar. Akesin tergegen prokuror imanı var kısı bolıp şıgadı. Adamlar azgan zaman boldı qoy. Bırak jarğa ışın osınşama ay azap şektin be dep teren görsünüp, bos atıp jibered. Bırak akesi Aydarbay'dan şırgalanı monumen bitpeydi. Odan keyin de әкейдің енді маңдайына бір жақты өмір жатылмапты. Тағы бірде ол уақытта тіршілік қиын, біздер балашаға ашпыз. Шешем қалқыздан не сұрайым, жаңағы бірдеңе сұрайым, оның дәні бірдеңе сұрайым деп, таңертең кетеді. Содан кешке үйдің қатында үлкен бие қойдасы бар еді екі. Біздер балдар сол тасқа шығып, мамамыздың төбесі қашан көрінеді деп күтіп отырамыз. Сөйтіп отырып, ұйықтап та кетеміз. Оянсақ әлі жоқ шешем. Сөйтіп бір уақыттарда, бір замандарда күн тастан ауып кеткен замандарда барып шешем, тонау көздің ішінде қан қуырлап келатады. Sonunda yeteğine bir kadar buna da tüyünçök tutsa bitip kadar çiğip geledet. Sol tüyünçöktü yüge ekelip tüyüttük işlerinde onu gün onu bulan da buna da tazalanlar da bütün işte dolgan akkara bat kurttu. Ah, öz buna da tüyünçök. Onu da işte akkara bat sonra oturak alıp tazalanmıştı. Sonda zağı onun karatına kiskentay gana tıpta öğretmen dayzat onda akkarağız kurtarılgan da buna dayana bir o da kibik. Yani şimdi deyen ana kurtar jep koyan da o da yüzün. Sonu katanga soğuyup, otkı o çakıp, sonu sevip, ağaç sonu işip, sonu bar toğayıp bizler yıktap gödemiz. Mene otun da yuvar boğan. Sonu bir de tıpta zağdaya kıyın bol. Үйді жалғыз алағымыз бар екен, соғыстан кейінгі заманда халыққа өз малын союға рұқсат бермеген. Өз малыңды. Оны советтік рұқсатымен ғана сойылады деп. Енді жаңағы алақты балдарға, аш балдарға сойып берейін десе рұқсат жоққа рұқсат бермейді. Содан тіпті болмағаннан кейін бір күні шешем айтады. Салым айтым дейді, не деп отыр, мен кетейін, ана алақты солай. Егер соттаса, мен кетемін, деп. Содан күн қараңғы түсі, алақты сойып, енді біздерге айтып, бірдеңе қылып берген ғой. Сол күні түнде, қуантқа деген мейсе келіп, үйге, үйдің бәрін ақтарып, sen zanda buldun, orla soydun, madem. Hani ekiydi tağda alıp gittin. Bol jola ekesi Gurif türmesinde 4-5 ay jatıp, odan da aman şıgadı. Bol şamamen 1948-1944 jıldar bolatın deydi menin keyipkerim. Kelesi jılı qaytıs bolğan ağasının, 4 balasın jeñeşesinin Kürenbay degen insi ruhsat sorap, өз қолдары өз аузына жеткен соң әкеліп беремін деп өедесін беріп, Гуровтың құлсарысын алып кетеді. Ал қалған 4 баланың әкесінің Түркменстанда тұратын Наурызбай деген інісі жағдайының қиын екенін естіп көшіріп әкетеді. Бұл 1923 жылы еді. Мен ол уақытта 7-8 тоғдарда балам. Сонымен бір жыл Түркменстанда дәмін таттық. Төйтіп 10 жыл o жақта 9 жылдай болып, 8-9 жылдай. O жақта тұрмыстың төмендігінен, нашарлығынан, жағдайының жоқтығынан мен мектеп бітірген 10 жылдың ішінде 10 мектеп ауыстырыппын. 10 жылдың ішінде. Сөйтіп ең соңында мектепті бітіргеннен кейін
68-ci ildə. Mektəbi bitirdim. Ondan Nevitak qalasında bitirdim. Türkistan'dan. Sonra yine benim kadar ballarımın varlığa oku gitip atı şansıya çağday verler. Benim çağdayım yok. Sonra ya abayımın kolum dedim. Kolum dedim abayı demin. Yine de kümgü tüsettim sol barışa çağdayımda aytatma abayı dedim. Sonra onlar da turmadan öpşak. O da yedim bir kuruluşu üstüge de maliyar görüp seyit boldu. Eylem durdum üstü kapıcı olsun. Bırak ben kınkıldayım sonra otolarına. Ben de okuğa varım gittim. Söyütüp bir günü onların da cibirin zaktayı yok. Onların da. Sonra ben kınkıldayıp koymağına geldim bir günü. Tağı da son olarak batar içtip, yüzdeme varıp, yüne batar, yüde gün. Yüzdem, abay ocak başında ot götürür. Yüzdeme de çöğüde zatır iken. Мені көргеннен сіздем арға тауынып түсті. Сосын ойладым енді, әбден метқылы біткен ойды. Сосын, жаңаға бір шумақ есіме қарап түскен білмей, бір шумақ есіме өтіп кетті. Сендерден жақын өтуге жан таппадым. Жаңында өздерін жан тақтадым. Әйтеуір бірге деген жараймы деп, жездеме күнде келіп жан тақтадым. Дедім. Білмеймін қалай есім өтіп кетті бір. Содан жездем бір ата алып түсті. Әй маңдайлы, апам маңдайлы. Ана жағында ішкіні тапты. Балаға қарсақ бар. Маңдайынан көрер енді жол балама болмай ма деді болса баланы дерт қайырмайық деді ғой. Сонымен апа жездесінің жалғыз ешкісінің арқасында жоламанның жолы болып Алматы қаласында Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетіне 1962 жылы оқуға түседі. Мектепте жүргенде өлеңге құмартып қағаз шимайлап ақын атанып жүрген қарабаланың жазғандары оқуға түсірді әбден пайдасы тиеді. Жұрт қабылдау комиссиясының газетте жарық көрген дүниелерін ұсынып жатқанда біздің кейіпкеріміз өлеңімен ақ өтіп кетеді. Жасынан жоқшылық көріп қатыгез өмірдің небір қатал сынына төзген жөкең аталмыш жоғары оқу орнында үздік оқыды. Қазақ журналистикасының қара шаңырағы Қайыржан Бекқожиннің өзінен тәлім тәрбие алды. Кейін Қайыржан ұстазы жақсы көретін шәкіртін аттай қалап алып, диплом жетекшісі болады. Жоламан иісі қазақ танымал Ақселеу Сейдімбеков, Қадырбек Сегізбаев сынды жазушылармен бірге оқыды. Кейбір қатарластарының алды болмаса, кейін қалған жері жоқ. Ең бастысы білім алуға, білмегенін білуге ұмтылды. Ол кезде Маңғыстаудан мұнай кеніштері ашылып, кейіпкеріміздің отбасы Жаңаөзен қаласына көшіп келген болатын. Оқу бітірген соң елге келмек болған Жоламанды Гуров обкомы 2 жыл жұмыс істеп бересің деп Мақат ауданының орталығы Достарға жібереді. 1967 жылы университетті бітіргеннен кейін ол уақытта жолдамамен жібереді орталық комитет Алматыдан. Бізді бітіргендерді мені Гуров ұлттық партия комитетіне жіберді. Ал партия комитеті жолдамамен алдымен Маңғыстау ауданына жібермек болған. Бірақ Маңғыстау ауданымен байланысып онда орын жоқ дегеннен кейін маған Мақат ауданына барасың деп сөйтеді. Сонда кадрлар жетпей жатыр. Бір 2 жыл сонда жұмыс істеп сосын қалаға жағына жібереміз. Оған сенің мүмкіндік болатын шығар деп сөйтеді. Сонымен мен Мақат аудандық газетінде 2 жыл жұмыс атқардым. Бөлімімен көрісті және жауапты хатшы болып. Сонымен 1970
70-ci ilə Maqtauda öyrəndə igəru kötərilib Jangırğan Maqtau adına gələ çıxıb sonra 70-ci ilin 1-ci yanvardan başlayıb Jangırğan Maqtau adətinə kirib getdik. Sonra aslında Kazakistan Sovet Sosyalistik Respublikası'nın kurulduğunda 20 yıl dolup 20 yıl. Soğan Respublikalı konkurs imzalatıp gazetelerden. Biz sol günkü kim Kazakistan Kompartiyası'nın birisi katısı konayıp o Maqtau geletin bolıp, öde geletin bolıp soğan dayındaldık. Söyledim, sol günkü Kazakistan'ın kurulgana 20 yılında kurmetine konayıp da gelimine belastı. Biz o Maqtau'dan bir günü degen gazetinin nümerini arınıp çağırdı yukardık. Mündağı Maqtau'dımız Maqtau'da igeru bugün kanday dengeyde jürüp jatır. Sonra körsötüp ötti. Sonda sol bir günün içinde belenbey saatta, belenbey minutta kim kayda boldu, kanday jumıstar atkarıldı, kansa bura öldürüldü, kansa burgulandı derengdik. Kim kay burgulandın basından oraldı. Mine sonu körsötüp gazetimizin bir nöbünü çıkardık koy. Сөйтіп, бұл газетімізді Қонаевтың өзінің қолына ұстатуға қол жеткіздік. Газеттің бұл саны сол кездегі еліміз бойынша шығатын 200 газеттің ішінен үздік деп танылып, үшінші орын иеленеді. Бұл оқиға газет ұжымын жаңа шығармашылыққа жетелесе, биліктегілерге журналист жұмысының мәні мен мәртебесін ұқтырғандай болды. Алайда 1973 жылы Маңғыстау облысы ашылған соң, Жаңарған Маңғыстау газеті жабылып, соның негізінде облыстық коммунистік жол газеті ашылады. Сөйтіп, коммунистік жол газетінің алғашқы нөмірін шығару ретінде маған бұйырды. Сол бір ағатшетейде сол коммунистік жолда қызмет жасағаннан кейін газет жолға түсті. Әрине алғашқы нөмірін шығару өте қиын болды. Бірақ газет жолға түсті. Сөйтіп сол жылдың сентябрь айында мен жоғары партия мектебіне оқуға кеттім. Оқу бітіргеннен кейін партия сарасына қарата кетуге тура келді. Бірақ енді кейін одан кейін біраз жылдан соң осы Жаңаөзен газетіне шықты. Жаңаөзен газеті. Осы газеттің де бірінші нөмірін ашуым маған бұйырды. Бұл газеттің де. Сөйтіп, бұйырмысменен осы газетті біраз жыл атқарып, арада Жаңаөзен қалалық партия комитетінде нұсқаушы болдым. Мұнайлы аудандық партия комитетінде, аудандық атқару комитетінде заборға делім болдым. Депутаттар тобын басқарып, бірнеше рет қаражан басқарып, қастарға шықтық. Ол уақытта газеттер, білмеймін, газеттерді ол уақытта партия солай талап қойғандықтан ба, газеттердің бір күрескерлік ролі бар еді газеттер. Өйткені газеттің әр нөмірі бір проблеманы көтеретін болсын, дейтін еді. Сын болсын газетте, дейтін еді. Әр нөмірінде бір сын батырар. Не проблем, не материал бару керек. Ал сол жылдары біздің газетімізде шындығында да біз күрескер болуға тырыстық. Сөйтіп, осы талай рет газетке шыққан мақаламыз халықтың қолдауына ие болып, бірқатар азаматтардың басшы қызметкерлердің көңілінен жақпай қалып, үлкен айқайға ұласып, бірақ соның барлығында біз өзіміздің дегенімізге жеттік. Қазір баспасөздің киесі мен қадір қасиеті қашты деп байбалам салып жүрміз.
Өйткені газеттің күрескерлік рухы жоғалды деп налайды кәнігі маман. Бұл сөзге біздің де алып қосарымыз жоқ. Баспасөздің бүгінгі жағдай бәрімізге белгілі. Тек хабарымыздың соңына таман бұл тақырыпқа қайта оралатын боламыз. Әзірше Жөкеңнің әріптесіне сөз берелік. Жоламан ағаның жалпы еңбек жолында да осы баспасөз саласы ең жоғарғы рөл атқарды деп ойлаймын. Себебі осы Маңғыстаудағы коммунистік жол секілді, жаңарған Маңғыстау секілді, содан кейін осы Жаңаөзен газеттерінде үлкен қызметтер атқарды. Қаламынан туған шығармалары, жазған мақалаларының көпшілігі еңбек адамдары болды. Жалпы еңбек адамдарының қоғамдағы орнын ашуда, олардың жаңағы жан-жақты қызметін көрсетуде үлкен жұмыстар жасады. Сонымен бірге жалпы Жоламан ағаның өзінің бір ерекшелігі жұмыста отырғанда өте салмақты, кербес сөйлеп, бір соны пікір айтатын сондай бір қасиеттері болды. Содан үлгі алатын едік. Енді тек қана ағаны еңбектегі, қызметтегі, жұмысындағы қасиеттерін ғана емес, ағаның жалпы шығармашылық жұмыстары өте жаңағы мол деп айтсам болады. Себебі философиялық бағытта болмаса тарихи шығармалары ағаның өміріндегі үлкен бір белес деп айтуға болады. Оның ішінде жаңағы шығармаларының бірі жаңағы Тоғысқан тағдырлар, Түбегі, Жол айрығы секілді болмаса жаңа Тұтқындар романы, Өмір өтті осылай повестері мінекей соңғы қаламынан туған Еділ патша повесі тарихи шығармасы бұл көпшіліктің сұранысы деп ойлаймын. Себебі қоғамның сұранысы деп ойлаймын. Себебі үнемі ойда жүретін, үнемі бір толғаныс үстінде жүретін азаматтың шығарған, жазған бір тарихи шығармалар, тарихи деректерге сүйенген шығармалары. Жалпы өзінің болмысында да аға жаңа айтып отырғандай, бір өзімен өзі ойлы жүреді, толғанып келе жатады. Сосын отырады-отырады, ай сол қалай екен деп өзіңе бір қарсы сұрақ беріп, сол сұраққа жауап іздегенде үнемі толғаныс үстінде жүреді. Сосын бізде енді әріптес, әрі аға ойнап сұрап жатам, аға не толғатып жүрсіз деп ойнап айтып жатам. Сол кезде күлет толғатып, әбден толғағын шығарып, өмірге келген шығарманы алып келіп, бір көрсетеді ол қол жазбаны. Шынымен де журналист Жоламан Айдарбаев не жазса да иін қандырып, әбден миында пісіріп барып жазады. Мақаласының дені қарапайым еңбек адамдары. Қызу қозғалыс, әйтеуір сарқ-сұрқ қайнаған сапырылысқан өмір. Жасынан әділдікті сүйіп, шындықтың бетіне тура қарап, қиындықпен бетпе-бет келуден қорықпайтын жанның қаламынан өмірдің өзінен алынған өткір мәселелер мақала болып жиі төгіліп жатады. Осы үшін кезінде билікке де жақпады. Екінің бірі алып-алып жатқан марапаттан да қағылды. Есесіне қара жұмыстың егесі қарапайым жандар теперіш көріп, әділдік іздегендер есігін жиі қағатын. Соның ішінде билік жағынан бұл кісі көп бір соққы көрген адам. Билікке көп ұнай қоймаған адам, бірақ оның табандылығы, оның жаңағы жазушылық қасиеттері, қырлары, ақындығы, оның журналистігі, мұны көптеген өзінің сыбайластарының өзігі де бірге жұмыстас болған журналистердің өзі мойындайды. Жөкең еңбек қорлығынан бұрын бір адамға сондай бір жанашырлығы, оның көмекшілдігі, оның бір шешілмей тұрған кейбір мәселелерді шешу жолында оның бір жақсы шешу жолдарын сүйтіп кететін адам еді. Ал енді Жөкеңді біз қатты сыйлаймыз. Оның кітаптарын көп оқыдық. Тұтқындар дейтін кітабы бар. Менің мектептерім деген кісі бар, Еділ патша дейтіні бар. Сосын жерде мұнайшылар туралы, еңбек адамдар туралы көп жазды бұл. Менің
Жаңаөзен газетінің редакторы болып жүрген уақытта осы біздің түйесу 1996 жылы түйесу кейінгі орнына 25 жыл толды. Сонда осы үлкен бір мақала жазды. Мақалада ең басындағы заголовкісі құмасында су көзі жатты деген өмірге қандай батыр ашты дерем дейтін бір заголовкіменен жазды. Ол бүткіл ел оқыды, сол таңданыс білдірді. Ол жаңаға осы түйесу деген, қазір осы түйесу кенорының жерінде тұрмыз. Ол 1972 жылы ашылған, осы 2022-де 50 жыл толды. Сол кезде осы көптеген тақырыптардың өндіріс орындарын ашылуына қалам сілтеген осы Жөкен болатынды. Журналист, жазушы Жоламан Айдарбаев тек газет саласында ғана емес, басқа да жауапты қызметтерді абыроймен атқарды. Атап айтқанда 1975 жылы Жаңаөзен қалалық партия комитетінде нұсқаушы, 1978 жылы нөмірі 5-ші автотранспорт кәсіпорны кәсіподақ комитетінің төрағасы, 1982 жылы Мұнайлы аудандық совет атқару комитетінде ұйымдастыру бөлімінің меңгерушісі қызметінде болды. 1983 жылы Мұнайлы аудандық советінің депутаты болып сайланды. 1990 жылдан 2016 жылға дейін Жаңаөзен газеті бас редакторының орынбасары болды. Ол 55 жыл мігірсіз еңбек етіп, оның 39 жылын журналистика саласына арнады. Саналы ғұмырының 28 жылында КСРО журналистер одағының, 34 жылдан бері Қазақстан журналистер одағының мүшесі. 1991 жылдан бері халықаралық қазақ тілі қоғамының да мүшесі. 1965 жылдан бері Өзен мұнайгаз кен орны ашылып, оны игеруде аса маңызды өндіріс проблемаларын қаламымен көтеріп, өндірістің өркендеуіне атсалысты. Жазушының қаламынан 1984 жылы Қаратау қойнауында, 1985 жылы Тоғысқан тағдырлар, 1986 жылы Ақиқат, 1990 жылы Жол айрығында повестерімен екі кітаптан тұратын тұтқындар романы жарық көрді. Ал 2004 жылы Өтті өмір осылай, 2007 жылы Әбу Атшыбаев, 2009 жылы Төреғали Қадыров, Ғазиз Әбдіразақов, Сүйеген Салманов, 2011 жылы Қуаныш Тоқбанов, Нәсіпқали Алмағанбетов, Сұлушаш Баймағанбетова, сол жылы тағы да Ізбасар Құлжымыров, Светлана Наушабаева, Леспай Базарбаев атты ғұмырнамалық кітаптары және Көк Найзалы Табынай, Ақсауыт, Бопай ханым 2016 жылы Еділ патша тарихи романы жарияланды. 2020 жылы Менің мектептерім, Өнегелі өмір, 2021 жылы Ұлағатты ұстаз повестері мен 2024 жылы Ұлан дала романы оқырманға жол тартты. Қазір автордың Бейбарыс Сұлтан және Перзент атты қос романы баспада теріліп жатыр. Біз жазушымен екі ара әңгіме кезінде қазіргі қазақ баспасөзінің басты мәселесі неде, оны түзету үшін не істеуіміз керек деген сұраққа қайта оралдық. Ол қазіргі қазақ журналистикасының бір үлкен проблемасы, менің ойымша әрине, ол күрескерлік қасиеті жетіп жатқан сияқты. Журналистика бұл ең күрескер қоғамды жетілдіру үшін, дамыту үшін бірден бір бөткір құрал. Осы мүмкіндіктерін барлығын қарап отырып, газетте жалпы баспасөз құралдарында, бұқаралық ақпарат құралдарының қай қайсында да газеттің осы қасиетін біз толық мүмкіндігінше қолдана алып жүрмеген сияқтымыз. Бұл осы тіпті кешеге бере керек кешейін де осы кешегі совет үкіметі кетті де сол партияны қазір жамандап жүрміз ғой. Сол партия осы құралдық ақпарат құралдарында шындығында көңіл бөліп еді біршама. Олар газеті бар, басқа құралдық ақпарат құралдары бар.
Bunlar kovamının arasında ülken kadın bu aytısı kutup, tartısı kutup sandıkların betin aşatın bir oran ziyakta bulup. Tabii özümüzde talay edip gazetke yazıp ol gazetim kovamdık talqağı ugaçsa o gazet betin aytkan pikirimiz. Söyüp barıp sandıkların tübüne jetip jürdük. Onday faktlar bizlerde köp. Tabii кезінде біздің әрбір газеттің сөзі айтқан ұсыныстан сөздері бұл дұрыс па бұрыс па сол қалалық партия комитетінің аудандық облыстық партия комитетінің бюроларында қаралатын егер газет орынсыз сөз айтса орынсыз болса оған газетті жауапқа тартатын ал егер ана объектінің өзінікі дұрыс емес болса онда ол да кәдімгі партияға жазалып оны енді қайталамайтындай оның шарасы алынатын еді. Ал енді қазір біздің осы кейде мына газеттеріміз бар байқаймын ғой әсіресе газеттерге көбірек айтайын осылар қазір сын дегенді бір қоғамдық талқылау дегенді бір өткізу ұсыныс беру дегенді қойып кетті. Қазір мәселе аз ба әлде оны жазуға журналистің білімі мен білігі жетпей ме? Мәселе осы екіншісінде сияқты. Өткені проблема жазба деп отырған, ондай одағай билікті көріп отырғаным жоқ. Бұқаралық ақпарат құралдарында дұрыс, әділ, объективті мәселе көтерілсе, ол дергезінде шешімін тауып, ел алғысына бөлену үшін билікке де жақсы емес пе? Әрі-беріден соң мемлекет басшысы да сын шын болсын деп отырған жоқ па? Біздің кезімізде басылымның әрбір санында мәселе көтерілген мақала шықсын деген талап қойылатын еді. Соны орындау үшін біз бас редактор шыбын жанымызды отқа да, суға да салып, дедектеніп жұмсайтын еді. Қазір ондай талап жоқ дейді қарт журналист. Алайда тығырықтан шығудың жолы бар дейді Жоламан Айдарбаев. Ол үшін өңірлік газеттерді жергілікті билік материалдықта, моральдықта тұрғыдан да өз қамқорлығына алуы керек. Сонау соғыс жылдары да, аша тұяқ қалмаған аштық жылдары да газет шыққан және шыға беру керек. Бұл менің жеке пікірім. Екіншіден мамандар дайындау мәселесі. Соңғы 30 жылда журналист қадрларын оқыту, дайындау мәселесі қожырап кетті. Тіптен бетімен кетті десе де болады. Оған куә бүгінгі мәселе көтере алмайтын, оған сауаты да жетпейтін, тек бардым, көрдім, кеттім мен шектелетін ақпаратшылардың көбейіп кетуі. Қазір кез келген жоғары оқу орындарында журналистика факультеттері қаптап кетті. Тек ақшаң болса болғаны, журналист дипломы қалтаңда. Бұл еліміз үшін аса қауіпті жағдай. Мемлекеттік тұрғыдан да дәл бүгін назар аударатын, ертеңге қалса кеш болатын түйткілді мәселелер деп ауыр күрсінді менің кейіпкерім. Жоламан Айдарбаев алдымен журналист. Қоғамның барлық жақсысы мен жаманын, кепиеті мен кесірін кеудесіне түйіп, жүрегінен өткізіп барып, жазушылыққа бет бұрған қаламгер. Жоғары кәсіби деңгейі, өзінің қызметтік міндетін адал, үлгілі орындағаны үшін ол көптеген мемлекеттік наградалар мен марапаттарға ие болған. Бір саладағы ұзақ жылғы еңбегі үшін кеудесінде Қазақстанның құрметті журналисті медалі жарқырап, Жаңаөзен қаласының құрметті азаматы атағына ие болды. Жәкеңнің есімі 2001 және 2009 жылдары шыққан Маңғыстау және 2007 жылы жарық көрген Балқан тауға барған ел энциклопедияларына енген. Жақында ғана 80 жасқа толған журналист, жазушы Жоламан Айдарбаев Қазақстан үкіметінің қос бірдей наградасымен мұнай және газ кешенін дамытуға қосқан үлесі үшін және Қазақстан Республикасының еңбек ардагері медальдарымен марапатталды. Біз сөз соңында Қазақ журналистикасы майданының қарт жауынгеріне зор денсаулық тіледік. Қалған игіліктің бәрі соның ішінде екендігіне сендік. Қайыр, қошты айтыспадық. Жай ғана кездескенше дедік. Иә, біз әлі кездесеміз аға.